Баршаңызға сәлем. Бүгінгі видеода сіздерге пицца құрағын құрау техникасын көрсететін боламын. Видеоны көрмес бұрын каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Ол үшін бізге әртүрлі матадан қалған қиынды маталарды жинап аламыз. Одан кейін бізге тор мата керек болады және флизелинді қолданамыз. Астарына қалаған маталарыңызды алсаңыздар болады. Мен осындай шыт матаны алдым. Астар матаның үстіне бірінші флизелинді қойып аламыз және оның үстіне қиынды маталардың барлығын реттеп, әдемілеп, түр түстерін араластырып қойып шығамыз. Бұл тігін техникасын не себепті пицца құрағы деп атайтынын біліп тұрған шығарсыздар. Кәдімгі асханамызда дайындалатын пиццаға ұқсағандықтан болар. Әр құрақтың техникалары мен жасалу жолдарына, ерекшеліктеріне қарай әртүрлі атаулар беріліп отырады. Сол себепті бұл құрақты пицца құрағы деп атаймыз. Міне дайын болып қалды. Енді осының үстіне флизелинді қоямыз бірінші, одан кейін тор матамызды қоямыз. Келесі этап үтікпен жұмыс. Осының үстінен үтікпен басып шығамыз. Флизелиніміз үтікке жабысып қалмас үшін көріп тұрғандарыңыздай үтікке осындай матаны қойып, осылай үтіктеп шығыңыздар. Міне пиццамыз дайын болды. Флизелиннің көмегімен барлық қиынды маталарымыз бір-біріне жабысып тұр. Енді осы пиццаның астынан бормен сызып шығамыз, яғни осы сызықтарға тігіс тігіп шығатын боламыз. Егер осылай тігіп шықсаңыз, пиццамыз ұзақ мерзімге шыдайтын болады және маталарымыз орнынан жылжымай, сетінемей, өзінің қалпын сақтап тұрады. Сіздерге видео ұнап жатса, лайк басып, комментария бөліміне пицца туралы пікірлеріңізді жаза кетіңіздер. Міне пиццамыз да дайын, көріп тұрғандарыңыздай осылай тігіп шықтық. Енді құрақтың шетінен 4 сантиметр болатындай аралықта орын қалдырып кеттім. Сол қалдырған орынға лентаны тігіп, шетін, яғни окантовкасын дұрыстайтын боламыз. Міне көріп тұрғандарыңыздай аяқталуға жақын қалды. Егер видеом ұнап жатса, достарыңызбен бөлісіп, өзіңізге сақтап алыңыз. Және де менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыз. Каналымда қызықты видеолар және пайдалы ақпараттармен бөлісіп отыратын боламын. Міне пицца құрағымыз дайын болды. Бұл құрақты түрлі құрақтарға және декорлы жастықтарға қолдансаңыздар болады. Ал мен сіздермен уақытша қоштасамын. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар.